Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгін біз мына қылмыстық құқықтың жалпы бөлігінен дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі тыңдайтын тақырыптарымыз қылмыстық құқық бұзушылықтар. Енді осы тақырыпта қарастыратын төмендегі мәселелер. Бірінші мәселе, яғни қылмыстық құқық бұзушылықтың түсінігі, түрлері және белгілері. Екінші сұрақ, қылмыстық құқық бұзушыларды топтастыру. Үшінші сұрақ, қылмыстық құқықшылардың басқа құқықшылардан ерекшелігі. Жалпы дәрістің мақсаты қылмыстық құқықшылық түсінігін мәнін ашу, қылмыстық құқықтың бұзушылықтардың қылмыстарға және қылмыстық теріс қылықтардан ажырату болып табылады. Енді түсінік беріп өтейік. Қылмыстық құқық бұзушылық бұл адам іс-әрекетінің бір түрі. 1997 жылғы қабылданған қылмыстық кодексте қылмыстық құқық бұзушылық деген түсінік болмаған. Ол кезде тек қана қылмыс деген түсінік болған. Яғни қолданыстағы 2014 жылғы қабылданған қылмыстық заң бойынша қылмыстық теріс қылық және қылмыс деген түсінік енгізді. Яғни оларды жалпы қылмыстық құқық бұзушылық деп атап өтті. Адамның құққа қайшы мінез құлқы белсенді әрекет күйінде немесе әрекетсіздік күйінде болуы мүмкін. Осы жерде әрекет дегеніміз қылмыстық заң тыйым салған нәрселерді істеуі, ал әрекетсіздік дегеніміз адамның заң нормативтік актілер, нұсқаулар немесе арнаулы жарлықтар, бұйрықтар бойынша өзіне жүктелген міндетін орындамау болып табылады. Яғни білесіздер, мына қылмыстық кодекстің басым көпшілігі қоғамға қауіпті белсенді әрекет арқылы жүзеге асырады. Адам өлтіру, ұрлау, қарақшылық, тонау және тағы басқалары. Сонымен қатар кейбір қылмыстар әрекетсіздікпен де жүзеге асырылады. Әрекетсіздік, мысалы, жаңа туған сәбиді анасының өлтіруі, ол қалай жүзеге асырылады? Яғни сәбиге сүт бермей қояды, болды, емізбей қояды. Соның әрекетсіздіктің салдарынан ол адам өлтіреді. Келесі, мысалы, түсінік беріп өтейік. Қылмыс дегеніміз не ол? Яғни айыппұл салу, түзеу жұмыстары, қоғамдық жұмыстарға тарту, бас бостандығынан шектеу, бас бостандығынан айыру түріндегі жазалау қатермен тыйым салынған айыпты жасалған қоғамға қауіпті іс-әрекет немесе әрекетсіздік қылмыс деп танылады. Қылмыстық теріс қылық дегеніміз не ол? Қылмыстық теріс қылық дегеніміз қоғамға зор қауіп төндірмейтін, болмашы зиян келтірген не адамның жеке басына, ұйымға, қоғамға немесе мемлекетке зиян келтіру қатерін туғызған, оны жасаған үшін айыппұл салу, түзеу жұмыстары, қоғамдық жұмыстарға тарту, шетелдікті немесе азаматтық жоқ адамды Қазақстан Республикасынан тысқары жерге шығарып жіберу, қамаққа алу түріндегі жаза көзделген. Яғни айыпты жасалған іс-әрекет немесе әрекетсіздік танылады. Көрсетілген анықтамалардан қылмыстық құқықтардың өзіне келесі белгілерді қамтиды. Яғни бірінші, қылмыс қоғамға қауіпті болу керек, екінші, құқыққа қайшы болу керек, үшінші, кінәлі болу керек, төртінші, жазаланушы болу керек. Осы аталған белгілердің жиынтығы болғанда ғана іс-әрекет қылмыстық құқық бұзушылық деп танылады. Осы жерде айта кету керек, яғни мынау қылмыстық теріс қылықта қоғамдық қауіптілігі төменде, ал қылмыста қоғамға қауіптілігі жоғары болады. Басты айырмашылығы. Келесі, мынау қылмыстық құқықтардың бірінші белгісі оның қоғамға қауіптілігі. Қоғамға қауіптілік қылмыстық құқықтардың негізгі материалдық белгісі және қандай да бір әрекет қылмыстық құқықбұзушылық деп танудың негізі болып табылады. Қылмыстық құқықтың екінші белгісі қылмыстық құқыққа қайшылық. Яғни белгілі бір әрекет пен әрекетсіздік қылмыстық норманы бұзу құқық қайшының қылмыстық құқықбұзушылығының формальды белгісі. Яғни ол істеген іс-әрекет неге қайшы болады дегеніңіз, ол қылмыстық заңға қайшы болады немесе қылмыстық кодексқа қайшы болады деген сөз. Онсыз ол қылмыстық болмайды, қылмыстық теріс қылықта болмайды. Келесі мәселе, қылмыстық құқық бұзушылықтың үшінші белгісі кінәлілік. Яғни адамның өзінің жасаған әрекетіне немесе әрекетсіздігіне қатысты психикалық қатынасы болып табылады. Адам өзінің кінәсі анықталған қоғамға қауіпті іс-әрекеттерді, әрекет немесе әрекетсіздікті, оның қоғамға қауіпті зардаптарын туындауы үшін ғана қылмыстық жауаптылыққа жатады. Кінәлілік қасақана және абайсызда нысандарда орын алады. Бірде бір әрекет ол қандай да бір қауіпті зардаптар әкелмеген. Егер ол кінәсіз жасалған болатын болса, ол қылмыстық құқық бұзушылық қатарына жатпайды. Яғни кінәсіз қылмыстық құқық бұзушылық та жаза да жоқ деген мағынаны білдіреді. Жазаланушылық.
қылмыстық құқық бұзушылықтың соңғы белгісін құрайды. Өйткені қылмыстық заң жазалау қатерімен қорқытып тыйым салған әрекетті немесе әрекетсіздік жасау қылмыстық құқықтың болып саналады. Бұл туралы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 10-шы бабының 2-ші бөлігінде қылмыстар үшін қолданатын жазалар, ал осы баптың 3-ші бөлігінде қылмыстар теріс қолданатын жазалар түрлері қарастырылған. Яғни міндетті түрде қылмыс жасалсақ, не қылмыстық теріс қыл жасалсақ, өзінде де міндетті түрде сотпен арқылы жаза қолданады. Қылмыстық құқық бұзушылардың топтастыру. Яғни қылмыстық құқықта қылмыстық құқықтардың белгілі бір критерийлермен қарай топтарға, түрлерге, не санаттарға бөлу қарастырылған. Қылмыстық құқық бұзушылықтың белгілі бір түрлерге бөлудің негізінде әрекеттердің қоғамға қауіптілік дәрежесі мен сипаты мен қылмыстық құқық бұзушылықтың құрамының бір элементі арқылы топтастыру мүмкін. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің құқық бұзушылықтарды шартты түрде мына түрлерге топтастыруға болады. Бірінші, қол сұғушылықтың топтық объектісіне қарай қылмыстық құқық бұзушылықты 18 топқа бөлеміз. Мінекей, бірінші, қылмыстық кодексінің ерекше бөлігі мынау жеке адамдарға қарсы қылмыстық құқық бұзушылықтармен басталады да, 18-ші бөлігі әскери қылмыстық құқық бұзушылықтармен аяқталады. Яғни олардың барлығы өздеріңіз көріп отқандай топтық объектісіне байланысты. Топтық объектісі дегеніміз не ол? Топтық объектісі дегеніміз ол бір текті объектілер. Мысалға, жеке адамдарға қарсы қылмыстық құқықтарда жаңа адам өлтіру, жаңа туған сәбиді анасының өлтіруі, қажетті қорғаныс шегінен шығу кезінде адам өлтіру, барлық қылмыстық объектісі адамның өмірі болып табылады. Ең соңында мына 18-ші тарауда әскери міндетті адамдар ғана қылмыс жасайды. Сол себептен де біз топтық объектісіне байланысты осылай ерекше бөлім құрастырып отырмыз. Кінәнің нысаны бойынша қылмыстық құқық бұзушылық екі топқа бөліп қарастырылады. Яғни қасақана жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтар, сонсоң абайсызда жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтар. Тікелей немесе жанама пиғылымен жасалған іс-әрекеттер қасақана жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтар деп танылады. Менмендікпен немесе немқұрайлылықпен жасалған іс-әрекеттер абайсызда жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтар деп танылады. Қоғамдық қауіптілік сипаты мен бір текті қылмыстарды қоғамға қауіптілік дәрежесіне қарай үш түрге бөлінеді. Бірінші, жай қылмыстар, екінші, дәрежеленген немесе ауырлататын қылмыстар, үшінші, жеңілдететін қылмыстар. Яғни жай қылмыстар дегеніміз не ол? Жай қылмыстар дегеніміз қылмыстың негізгі белгілерін атап көрсетеді, бірақ онда қылмыстың ауырлататын немесе жеңілдететін белгілер көрсетілмейді. Яғни 99-шы баптың 1-ші бөлігі. Құқыққа қайшы қаза келтіру дейді адам өлтіруді. Екінші, дәрежеленген немесе ауырлататын қылмыстар, яғни қылмыстың негізгі белгілерімен қатар қана қылмыс пен жазаны ауырлататын белгілер қарастырылған. Ол 99-шы баптың 2-ші, 3-ші бөліктері. Мысалға, 99-шы баптың 2-ші бөлігінің 1-ші тармағы не деп жатыр? Екі немесе одан да көп адамды өлтіру. 3-ші бөлігі айтады, жас баланы өлтіру. Сонымен қатар мынау 3-ші түрі, яғни жеңілдетілген қылмыстар құрамы дейміз, яғни қылмыстың негізгі белгілерімен қатар тек қана қылмыс пен жазаны жеңілдететін белгілер қарастырылған. Ол 100-ші бап, жаңа туған сәбиді анасының өлтіруі, қажетті қорғаныс шегінен шығу кезінде өлтіру, аффект жағдайында адам өлтіру, мінекей 100 бен 104-ші бап қарастырылған. Ол жерде тек қана жеңілдететін мән-жай қарастырылған. Сол себепті бұны біз не дейміз, жеңілдетілген қылмыстар құрамы деп атаймыз. Қылмыстық құқық қоғамға қауіпті әрекеттің әрекетсіздігінің жасалу уақытының ұзақтығына қарай созылмалы және жалғаспалы қылмыстық құқық бұзушылық болып бөлінеді. Созылмалы қылмыстық құқық бұзушылық кінәлінің өзіне қылмыстық заң жаза мен қорқытып жүктелген міндеттерді ұзақ мерзімге орындамай әрекет немесе әрекетсіздік арқылы белгілі бір қылмыстық құқық бұзушылықты құрамын үзіліссіз белгілі бір уақыт аралығында жүзеге асыру болып табылады. Мысалы, әскери қызмет атқарушы жалтару немесе бас тарту. Немесе қашқындық 442-ші бап, қаруды оқ дәрілерді жарылғыш заттарды және жарылғыш құрылғыларды заңсыз иемдену 287-ші бап. Мінекей созылмалы қылмыстық құқық бұзушылықтар деп осыны айтамыз. Жалғаспалы, яғни жалғаспалы қылмыстық құқық бұзушылықтар ортақ мақсатқа жетуге бағытталған ұқсас қылмыстық құқық бұзушылықтар әрекеттерінен құралған жиынтығында бір қылмыстық құқық бұзушылық болып табылатын қылмыстық құқықты айтамыз. Яғни мысалы қинау,
110-ші бап. Сеніп тапсырған бөтеннің мүлкін иемденіп алу, немесе талан-таражға салу, 189-ші бап. Қылмыстық құқық бұзушылық басталған уақыттан бастап, ең бірінші ұқсас қоғамға қауіпті әрекеттер жасаған уақыттан бастап табылады. Яғни қинау дегеніміз қазіргі уақытта ең өзекті болып тұр. Мынау отбасы мүшелерінің арасында ер азаматтар, әйел азаматтарға жалпы жүйелі түрде ұрып-соғу, күш қолдану арқылы мынау қинау әрекеттерін жүргізген жағдайда осындай әрекеттер болған уақытта ол осы 110-ші бап бойынша дәрежеленеді. Яғни жалғасып кете береді. Бүгін бір ұрса, келесі күн тағы ұрады, үшінші күн тағы ұрады. Осыны біз жалғаспалы қылмыстық құқықтар деп айтамыз. Енді келесі мына қылмыстар сипаты мен қоғамға қауіптілік дәрежесіне қарай төрт санатқа бөлінеді. Онша ауыр емес қылмыстар, ауырлық орташа қылмыстар, ауыр қылмыстар, аса ауыр қылмыстар. Мына өздеріңіз көріп отырғандай, мына қылмыстық кодексте анықтама берген, яғни жасалған үшін қылмыстық кодексте көзделген ең ауыр жаза бас бостан айыру 2 жылдан аспайтын қасақана жасалған әрекеттер. Сондай-ақ жасалған үшін кодексте көзделген ең ауыр жаза бас бостан айыру 5 жылдан аспайтын абайсызда жасалған әрекет онша ауыр емес қылмыстар деп танылады. Жасалған үшін қылмыстық кодекстің көзделген ең ауыр жаза бас бостандығынан айыру 5 жылдан аспайтын қасақана жасалған әрекеттер, сондай-ақ жасалған үшін 5 жылдан астам мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза көзделген абайсызда жасалған әрекеттер танылады. Ауырлығы орташа қылмыстар деп танылады. Сонымен қатар өздеріңіз көріп отырғандай, мына ауыр қылмыстар, аса ауыр қылмыстар қарастырылған. Ол қылмыстық кодекстің 11-ші бабында жан-жақты анықтама түсінік беріліп отырған. Мына қылмыстық құқықтардың басқа құқықтардан ерекшелігі неде? Мынау жалпы алған кезде қылмыстық құқықтарды жасаған кезде, яғни жалпылама атап өтейік, қандай құқық бұзушылықтар түрлері болған? Тәртіптік құқық бұзушылық бар, әкімшілік құқық бұзушылық бар, азаматтық құқық бұзушылық бар, қылмыстық құқық бұзушылықтар деген. Бұлардың ішіндегі ең қоғамға қауіптісі қылмыстық құқық бұзушылық. Яғни қылмыстық құқық бұзушылықта мына қылмыс жасаған үшін сотталғандық атақ беріледі. Басқаларында ешқандай сотталғандық атақ басқа берілмейді. Қылмыстық құқық бұзушылық пен өзге құқық бұзушылықтардың ажыратудың негізгі үш белгісін көрсетуге болады. Мінекей жаңа объектісіне байланысты, қоғамға қауіптілігіне байланысты, жаңа сотталғанда атақ беретініне байланысты мен айтап өткендей көрсетіп отырмын. Мына құрметті тыңдаушылар, бүгін біз сіздермен мына қылмыстық құқық бұзушылық түсінігі деген тақырыпты өттік. Мына осыда сіздермен талқылап өттік. Келесі тақырыпты талдағанға дейін сау саламатта отырыңыздар. Назарларыңызға